Арандатуучуларга эмне айтасыз? Арандатуу болгондо эмне арандатуу? Элдин ишин тырыштыгын бузуу. Халк мындай жагдайда эмне иштеу керек? Биз мусулмандар эмне иштеуибиз керек? Энди бул үлкен такырып. Мен бул маселе жайында негизинде козгаганда кеп турган жок. Бирок негизинде кичигирим айтып кетейин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах. Жалпы бүлүк жайында сурак коюлуп отур. Бүлүк деген бул тынчсыздык, мазасыздык, кауп-катер. Осындай нерсе орын алатын убактар бул бүлүк болуп эсептелет шариатта. Энди Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам акыйкат менен келген хак пайгамбар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам сахабаларга осы бүлүк жайында айтып кетти. Бул кыяметтин белгилеринен бүлүктүн чыгуу. Ең үлкен бүлік ол Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның уақытында пайғамбар қайтыс болғаннан кейін Усман ибн Аффан радиаллаһу анхудың кезінде басталған. Ең үлкен мына ислам әлеміндегі ең үлкен бүлік сол кезде орын алған. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салам айтады хадисінде: "Сендерге түнерген бұл сияқты бүлік қияметке жақын өте бүлік уақыттар, сонда кезеңдер өтеді. Бүлік уақыттар болады" дейді. Пайғамбар айтады. Сонда бүлікке қауышасыңдар. Бұл үміт үшін Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам сақтандыру сөздерін тастап кетіп жатыр да. Сол кезде сол бүлік уақытысында дейді. Отырған адам тұрған адамнан жақсы дейді. Тұрған адам жүрген адамнан жақсы, жүрген адам жүгірген адамнан жақсы күй кешеді дейді. Сендер сондай бүлік уақытысына жолығатын болсаңдар, сендер садақтарыңды сындырып тастаңдар дейді. Садақта ілетін ілгіштерін жыртып тастаңдар дейді. Сол кезде үйлеріңнен шықпай отырыңдар, бүлікке үлес қоспаңдар дейді. Егер де сендердің үйлеріңді сол бүлікшілер баса көктеп кіретін болса, Адам алейхиссаламның сабырлы ұлы сабыр қылғандай сабыр қылыңдар деген Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам хадисі бар. Міне осы хадис, айтылған хадистің ең үлкен бүлікті сахабалар көрді, табиндер көрді. Қияметке дейін бұл бүлік жалғаса береді. Енді қараңыздар, сахабалар ол Алла Тағаланың разы болған, Алла олардан разы болған, сондай пайғамбардың тәрбиесінде болған ең тура жолдың символы, былай айтқанда. Тура жолдың көрсететін үлкен тұлғалары. Осы кісілердің басында үлкен сынақтар болды. Усман ибн Аффан радиаллаһу анхуды бүлікшілер үйінде отқан жерінде кіріп келіп, баса көктеп келіп, басын шауып тастайды. Әйелі келіп, жәрдемдесем дегенде, ол кісінің қолын шауып тастайды. Міне осындай оқиғалар орын алған. Сол кезде сол Усман ибн Аффан, Аллаһу алам, Мәдинада болу керек. Мәдина халқының бәрі қажылыққа кеткен уақытында болған. Бәрі қажылық науқан уақытында осы оқиға орын алады тарихта. Міне сол кезде қажылықта жүрген адамдар бар. Мына Басра жақта Али ибн Абу Талиб ислам дінінің үлкен әскерімен ислам дінін насихаттап жайып атқан уақыт сет. Соны ұйымдастырған бүлікшілер Абдулла ибн Саба деген яхудиет негізінде бастаған. Сол дінге жаңадан кірген мұсылманның әлсіз түсін пайдаланып, оларды сол сондай бір бүлік шығаруға себепші болды. Олар сәбашылар деп айтады, Абдулла ибн Саба деген. Міне кейін Меккеден сол хабар естігенде өте қатыгездікпен әділ халифа Хулафай Рашидин болған Усман ибн Аффан радиаллаһу анхуды өлтірді деген хабар жеткенде Меккедегі Муауия бастаған үлкен әскер әділ халифа Усман ибн Аффанның қанына кек қайтару үшін үлкен әскер шығады. Сол Муауия радиаллаһу анху жақта Айша анамыз радиаллаһу анха болған, Зубайр ибн Ауам радиаллаһу анху болған, Талха ибн Убайдуллах радиаллаһу анхулар болған. Бұл кісілер жәннатпен сүйіншіленген сахабалар еді. Міне сондай сахабалар Муауия жақта келеді. Мына жақтан Али ибн Абу Талиб радиаллаһу анхудың үлкен әскері бар. Негізінде жаңа ле бүлікшілер Али ибн Абу Талибті, Усман ибн Аффанды Али ибн Абу Талиб өлтірді деген хауесектер тарқатқан еді негізінде. Міне сонымен олар келіп, сол келе жатқан жолда Айша анамыз радиаллаһу анха,
bir жерге тоқтаған кезде жаңа жердің атын ұмыттым. Сол құдықтың бір құдықтың басына тоқтағанда сол жерде иттер үреді. Сол кезде Айша анамыз радиаллаһу анха пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның кезіндегі бір оқиғаны есіне алады. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Мынау жер қандай жер дегенде, фәленше деген жер" дейді. Қаулама, білмеймін соны. Сондай жер дейді да, жаңа құдықтың басы. Сол кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям тірі кезінде Айша анамызға айтып кеткен екен да. Фәленше деген жердің иттері үрген әйелге не болды деп. Яғни пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Айша анамыз радиаллаһу анханың бара жатқан бағыты дұрыс емес екенін аңғартқан да. Бірақ оған баратынын пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға уахи арқылы жеткізген. Міне, сонымен Айша анамыз радиаллаһу анха артқа қайтқысы келеді. Бірақ Зубайр ибн Ауам мен Талха ибн Убайдуллах радиаллаһу анхулар Айша анамызға айтады: "Момындар сізді көрген кезде тоқтайды. Мұсылманның бірлігі үшін барайық. Бір бейбіт келісімге келейік" деп барады. Сонымен Али ибн Абу Талиб радиаллаһу анху жақтан өзінің көмекшісін жіберіп, екі үлкен әскер бейбіт келісімге келеді. Мадинаға келіп, жаңағы сабашылардың, сол бұзғыншылардың біразын өлтірген болады. Сондай оқиғалар орын алғанда тарихта, енді ол терең ұсақ оқиға, бірақ бүлік сол уақытта басталған еді негізінде. Бірақ ол сынақтан, ең ауыр сынақтан не? Сахабалар өтті. Сөйтіп, бейбіт келісімге келгені бұл Саба, Абдулла ибн Сабаның ашуын туғызып, олардың өмірлері қауіп үстінде қалған себепті, олар Али ибн Абу Талибтің әскер жағында 3000-ден сабашылар болған негізінде. Ішінде жаңдай сондай арам пиғылды адамдар болған. Кейін қаражеттер болып бөлініп шыққан қауымдар болған сондай. Кейін жаңағы түнде екі әскер екі жақта жатқан уақытысында жаңағы Али ибн Абу Талиб жақтан сабашылар, жаңағы ортадан шыққан жаңағы арам пиғылды жаман ниетті адамдар, мұсылмандардың арасында мұнафық сипатына жүрген адамдар. Муауия радиаллаһу анху Айша анамыз жатқан жерде сол жаққа қарай шабуыл жасайды. Енді шабуыл жасайды да түйелер айдайды, түйелер. Үлкен тобыр түйелерді айдап келіп, дүбірлеп келеді ғой. Үлкен тобыр келгенде, дүрілдеп келген кезде үлкен әскер келді деп, Али ибн Абу Талиб жақтан әскер келді деп, сол жерде Али ибн Абу Талиб жақтан келіп жаңағы Муауияның әскеріне келіп шабуыл жасайды. Кейін Муауия жақтан келді деп Али ибн Абу Талиб жағына шабуыл жасап, сол жерде соғысты бастап жүреді ғой. Жаңа бұзғыншылар арада жүрген. Арада жүрген адамдар соғыс бастап жүреді. Сөйтіп сол соғысты Зубайр ибн Ауам радиаллаһу анху, Талха ибн Убайдуллах радиаллаһу анхулар шахид болған сол. Мұсылмандардың мұсылмандардың арасында соғысында. Енді бұл мәселе жайында жалпы ислам тарихында сөз қозғалса, оларды біздер талқылауға хақымыз жоқ. Олар Алланың тағдырымен соғысты. Үлкен бүлік шықты, фитна шықты. Бірақ ол жерде жаман ниетпен барған жоқ ешқайсы. Бірақ ортада арам пиғылды адамдар болды. Енді біздердің де қазіргі уақытта мысалы біреу жақсы ниетпен бір сондай бүлікке себепші болса, оны мынаңда тұрған арандатушы жаман топтар болады міндетті түрде. Солар өзінің бір жаман зиянды мақсатына пайдаланып жіберуі мүмкін. Сол үшін де ондай бүліктен адам сақ болу керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жаңа хадисінде айтты ғой, осындай бүлік кезінде садақтарын сындырыңдар, қылыштарыңды тасқа ұрыңдар деген пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Ол бүлікке үлес қоспаңдар деген. Бірақ сондай үлкен сынақтар сахабалардың басынан өтті. Енді біздер олардың қасында біздер өте иман жағынан да, ақыл жағынан да өте төменбіз, саязбыз. Сол үшін біздің уақытымызда қазір бүлікке үлес қосуға болмайды, құрметті ағайындар. Бүлік деген нәрсе ол тынышсыздық, мазасыздық. Кеше мысалы бізде болған жаңағы бейбіт шерудің арқасында мысалы 200-ден астам 400-300 адам ба қаза тапты. Дұрыс па? Алла Тағала сол қаза тапқан отбасыларына өздері сабырлық берсін. Өзі жеңілдік берсін. Оңай емес. Тас түскен жерге ауыр дейді. Бірақ соны мысалы халықпен биліктің арасындағы түсінбеушілікті басқа бір топ келіп жаман пиғылда пайдаланды. Оны кім екенін біздер білмейміз. Оны ертең Алла Тағаланың алдына барғанда Алла Тағала әділ сотты ажыратып береді оны. Кім екенін. Бірақ бұл жерде мысалы біздер
Ne istiyomuz gerek kazır? Kazır bizler osı tınıştıktı ganibet bilmemiz gerek. Bul bülükti kayta-kayta kozgaudın kajet jok. Keşe misalı 4-5 gündük osı bülüktin osı nenin arkasında kança uayımğa salındık. Misal da kança uayımğa tınışsızlık boldı, uayım boldı. Eğer bul odan arğaya ösün alsa misalı jan-jağımızdağı memleketterge karap özümüzge bir tajribe jinau kerek kürmet ayındar. Misal karañızdar eñ birinşi soğız misal Awğanda basalğan. Awğanın adamları özünün başlarına karşı şuğu arqılı Awğanda tınışsızlık bastaldı. Sodan 60 yıldan astam vaqt boldı, äl soğız keladır. Dırs pa? Olan Irak. Irak'tın halkı da özünün başlarına karşı çıktı. Saddam Hüseyin'ge karşı çıktı. Onu başka top adamlar paydalanıp Saddam Hüseyin'i misal darğastı. Kazırdın özünde o jerde tınışsızlık, bülük, bulay atkan kezde aşarşılık, bugül kıyınçılıkты көріп атыр Irak. Odan bulay qarasaq Ливия. Ливияның başçısı Каддафи. O kısı kalkına öte köp еңбек қылғанын біздер интернет жүйелерінде көріп естіп жатырық. Сол кісіні де өзінің халқы өте үлкен сұмдық жан түршігерлік азаппен ұстап өлтірді мысал. Қазір не болды? Қазір ашаршылыққа ұшыраған тұрмыс жағынан өте төмен, өте кедей мемлекетке айналып қалды. Бір жағы Сирия мемлекеті. Сирия мемлекеті білесіздер өте мықты мемлекет еді. Мұсылманның арқа сүйейтін бір үлкен мемлекет еді. Ішінен осында бейбіт шеруге шығу арқылы тағы бір топтар жаңдегі өзінің арам пиғылымен ол жерде де мысалы соғыс басталып кетті де, ақырында кіммен кім соғысып жатқанын білмейді, халық жан-жаққа қашып ол мемлекетті күйреп кетті. Міне соның кебінін біз де киін деп тұрмыз қазір. Біз де соның кебінін киін деп тұрмыз да. Бірдеңеге мына Алла Тағаланың берген нығметін адам бағалау керек. Тыныштық нығметін бағалау керек. Ол арандатушылар арандата береді. Алла Тағала оларға хидаят қылсын. Біздер халықты сабырлыққа шақырған кезде өзіміздің қасымыздағы бір сөздерге сүйеніп тұрған жоқпыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисіне Алла Тағаланың кәләміне сүйеніп тұр. Хажаз деген залым патша өткен. Бұл сахабалардың кезінде емес, енді сахабалардың аяқ жағында жаңдай табиндердің кезінде болған. Хажаз деген патша, залым патша болған. Сол кісінің кезінде ол кісі қанша сахабаларды өлтірген, қанша сахабаларды өлтірген. Өте залымдық жағынан ол кісіге жететін жаңдай патша жоқ. Сол патшаның кезінде Абдулла ибн Омар радиаллаһу анху Мекке қаласына барған кезде Мекке қаласының халқы Абдулла ибн Омарға қарап еліктеді. Не істейді екен деп. Абдулла ибн Омар Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның қасында мектебін көрген қанша жыл бірге жүрген сахаба еді. Ол кісі сол Хажаз залым патшаның артында тұрып намаз оқыды. Намаз оқыды. Соған табиндер көріп қарсы шықпай оларда намаз оқыды. Енді бір хабарда Ан-Нас ибн Малик радиаллаһу анхудың алдына сол кезде табиндер жаңадегі барып сол Хажаздың үстінен залым патшаның үстінен шағымданған. Сол жерде айтады, мынау залымдығы өте қатты болып жатыр. Бұған бір қарсы шығуға бізге рұқсат беріңіз дегенде не істеуіміз керек деген кезде сол кезде Ан-Нас ибн Малик радиаллаһу анху сабыр қылыңдар деген. Өйткені Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қияметке жақын сендерге осындай залым патшалар келеді деген қияметке дейін бұл нәрсе жалғаса береді деген. Сол уақытта сол басшыларға бойсынуға Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям насихат қылған. Негізінде басқа бір риуаятта хадисте мынау Хузайфа ибн Ямам деген кісіден риуаят етіле ма? Сол кісі айтады, адамдар Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямнан жақсылық жайында сұрайтын еді, мен жамандық жайында сұрайтын едім дейді. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сұрадым дейді, я Расулулла, біз жамандықтан надандықта едік,
Алла Таала биздерге исламды берди, хидаят кылды, туура жолго салды. Будан кийин жакшылыктан кийин жамандык болома деп сурадым дейди. Сонда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, жамандык келет деп айтты дейди. Содан кийин кайтып жакшылык келе ме деп сурадым. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, жакшылык келет деп айтты дейди. Одан кийин я Расулуллах, кайтып жамандык орнай ма деп эм? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, кайтып жамандык орнай деп. Я Расулуллах, ол жамандык не деп сурадым дейди. Сонда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Менден кийин сондай бир түрі адам бейнесінде жүрегі шайтаннан да қатты бір патшалар келеді деген. Патшалар келеді. Олар сендердің малдарыңды тартып алады дейді. Малдарыңды тартып алып, сондай сендердің үстеріңнен өте үлкен қиын жағдайға сендерді түсіреді деген. Я Расулла, сонда кезде маған не кеңес бересіз дейді. Хузайфа ибн Ямам. Сонда сол патшаларға бойсыңдар деген Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар. Яғни сондай залым патшалар өткен. Енді біздердің қазіргі өмір сүріп атқан уақытымыз, алхамдулилла, адам баласы өмірін ақырет үшін пайдалану керек. Өмірді ақырет үшін пайдалану үшін берген Алла Таала бізді. Бұл өмірде біздер барлық нәрсені реттей алмаймыз. Өйткені пайғамбарлардың өзі реттей алмаған. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзі қияметке дейін әділ халифалық болмайды деді. 30 жыл айлық әділ халифалық болады деді. 30 жыл ол қай жыл? Ол Абубәкір Сыдық, Умар ибн Хаттаб, Усман ибн Аффан, Али ибн Абу Талибтің халифалық уақыты 30 жылға созылған. Сол жылдар әділ халифалардың, Хулафай Рашидиндердің басқарған уақыты. Ол кездегі халифалар әділ болды. Патша ғой былай айтқанда. Одан кейін патшалықтар қайтып деген Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Осындай залым патшаларға қауымдар жолығады. Сондай уақыттарда біздер не алуымыз керек? Сабыр қылу керек. Оны біз ойымыздан шығарып атқан нәрсе емес бұл. Аллах Тағала да Құран-ы Кәрімде сабыр қылу жайында өте көп аят калималар өте көп келген. Неше түрлі сынақтар келетінін айтқан Алла Тағала. Сонда кезде жаңа бір аятта уабашшири сабирин дейді. Жаңағы сондай уақыттарда сабыр қылатын құлдарымды қуант дейді. Қандай жағдайларда? Алла Тағала айтады: "Астаъиз биля ва ла наблуваннаху би шайин миналь хауфи валь джуи ва нақси миналь амвали валь анфуси валь самарат". Әлбетте біз сендерді сынаймыз дейді. Бәріміз Алла Тағаланың сығынағында жүрген, Алла Тағаланың әділ тағдырын өткізіп атқан Алланың құлдарымыз. Немен сынайды Алла Тағала? Қорқынышпен сынаймыз дейді. Бірінші қорқыныш. Адамның бір қорқатын сәттері болады. Ол Алладан болады. Қорқынышпен сынаймыз. Мазасыздық, қорқыныш, үрейленетін уақыттар келеді. Одан кейін барып сендерді малдарыңды азайтып сынаймыз. Егіндеріңді азайтып сынаймыз. Жандарыңды азайтып сынаймыз. Жандарыңды. Жандарыңды деген біздерге жақын адамдар, Алла Тағала жеңілдік берсін сынақтарында өзі. Яғни бұл өмірге келіп атқан бәрімізде бұл өмірде бір-біріміз үшін сынақпыз. Өзіміздің туған баламыз, әке шешеміз, туған туысымыздың бәрі ол біздер үшін сынақ, сынақ үшін берілген бір-біріміздегі бір-бірімізге деген жүрегіміздегі махаббатымыз ол Алла Тағаланың берген мейірімділігі. Сол жандардан бір-бірімізден айырылатын уақыттар келеді дейді Алла Тағала. Алдын ала айтып отыр. Қорқынышпен, аштықпен малдарыңды азайтып, жандарыңды азайтып, егіндеріңді азайтып сынаймыз. Осы сынақтар менен келеді дейді Алла Тағала. Менен келеді ол сынақ. Мен сендерді осындай нәрседен, осындай сынақтардан өткіземін. Осындай өмірге сендерді дайындап жатырмын. Осындай сынақтар келгенде бұның Алладан екенін түсіну керек мұсылман адам. Уабашшири сабирин. Міне сондай қиыншылық кездерде сабыр қылған құлдарымды қуант дейді Алла Тағала. Олардың бастарына бір қиыншылық келе қалса, мусибат келе қалса, олар бірденен Алла Тағаладан келгенін түсінеді дейді. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Біз Аллаққа тәнбіз. Яғни бізді Алла жаратқан. Әу баста жаратқан кезде Алла Тағала жаратты. Біздің туысымызда ешкіміз жоқ еді. Біз бұл өмірге келгенде дүниеміз де жоқ еді. Бұның барлығын берген Алла. Қалаған уақытында оны алады. Алла бұл өмірде адам баласын жаратқан кезде онымен ақылдасқан жоқ. Алла Тағала ол өзінің берген нығметін алған кезде де адам баласымен ақылдаспайтынын айтып отыр. Ол нығметті алған кезде тек қана сендерден
Bırak nerseni talap kılam dedi Allah Teala. Sol birgen nıgmetimde alğan kezde Rablarının kilgendirinde және де түгел деген Рабларыңа қайтатындарыңды мойындасаңдар болды деді. Ва инна илайка ражиун. Бәріміз Аллаға толығымен қайтамыз. Алланың алдында әділ сот болады. Алланың алдында әділ есеп болады. Ал енді Алла Таала Құран-ы Кәрімде сол жоғары жақтағы аятта Алла Таала айтады: "Аузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Я айюхаллазина аману стаину бис-сабри вас-сала. Инналлаха маас-сабирин." Ey iman keltirgen momundar, Allah Teala'dan sabır men, namaz men jardem tilengizdir deydi. Allah beret bizge jardemdi. Bizler Allah Teala'nın jardemine muhtajbız. Her bir sätte, her bir vaqtta boyumuzdagı bükül nıqmet Allah'dan. Ol nıqmetterdin egesi Allah. Ol nıqmetterdin şükürün kılu kerek. Allah Teala aytıp atır. Allah'dan sabır men, namaz men jardem tilengizdir. İnnallaha ma'as-sabirin. Міне, құрметті мұсылман қауым, ең қуанышты хабар, Алла Тағала сабыр қылушылармен біргемін дейді. Ең үлкен міне қуанышты хабар, Алла Тағала сабыр қылатын адамдармен бірге. Алла көріп тұр біздің қандай ахуалда тұрғанымызды. Алланың тағдырына осылай сабырлық пен разылық білдіру керек. Енді аятта ретімен айтпай қалдым. Fazkuruni azkurkum deb bastaja men eske alınlar men senderdi eske alamın. Washkuruli wala takfurun. Bergen nıqmetime şükürşil qılınlar kafir bolmaŋlar, qarşı çıqmaŋlar deydi. Mana sol üçinde hürmetli müsulman qavm ol sabır qılınlar deb turğan kезде bizler bir avadağı sözdi aytıp atqan joqbız. Allah'ın naqtı wade berip turğan narsesini aytdıq. Allah Taala'nın bul ömirde bizler sınaqta jürgenimizdi sezinetin Денемізді терең үйреніп алуға берілген мүмкіншілікті болмайтын нәрсеге жұмсап сарып қалып не көрінді бізге да? Денемізді үйренейік. Бұл дүние рахат дүние емес біріншіден. Адам баласы бұл өмірде бір рахат, бір сонда бір жақсы өмір сүруді мақсат қылады. Бірақ бұл дүние қиыншылық өмірі, құрметті айналар. Біздің бұл дүниеге өмір сүру барысында Адам баласының басына келетін қиыншылық ешқандай жаратылыстың басына келмейді. Аллаһу субхана ва тааля Құран-ы Кәрімде ақиқаттың хабарын айтады бізге. Астағиз билля лақад халақнал инсана фи кабат. Садақаллаһу азим. Біз адам баласын машақат қиыншылық дүниеге қиыншылықтың үстіне жараттық деген. Адам баласын Бұл дүние, бұл дүние, машақат дүние бұл. Алла Тағаланың түсіндіріп атқан несін түсінуге әрекет қылуымыз керек. Бұл дүние машақат дүние. Қай жағынан машақат? Міне, ғұламалар түсіндіреді. Адам баласының туылуын қараңыз. Ең бірінші, бұл өмірге келгендегі машақат кіндігін кесумен басталады дейді ғалымдар. Оның кіндігін кесет, ол оған қиыншылық болады. Екінші қиыншылығы Аш қалып жылайтын уақыт болады. Яғни, жыламаған балаға емшек қайда дейді қазақта. Жыламаған балаға. Сен егер қиналып барып рызығыңа жетпесең, жете алмайсың онсыз. Басқа хайуандарды Алла Тағала анасынан туылғаннан аяқтарын еңбектеп барып, анасының емшегін еме беретін қылып қойған. Адам баласын егер ата-анасы таса қойса өліп қалады. Екінші қиыншылық Біз өзімізді, қорегімізді табу үшін жаңа жас кезімізде қиналдық. Одан кейін жаңағы сүріні құлайтын уақытларымыз болады. Кейін адам баласы ілім алу қиыншылығына жолығады. Ілім алу қиыншылығынан кейін жұмысқа орналасу. Сосын кейін өмірлік ырызығын іздеу. Үйлену, отбасын құру. Үй салу. Оның арасында өлім жетімі бар. Осындай қиыншылық сатылардан өтеміз біз, әрқайсымыз. Өтіп жатырық. Алла Тағала бұның бәрін алдын ала біздерге ескертіп қойды. Не үшін? Біздер осындай емтихат өмірде жүргенімізді адам сезіну керек. Әділдік Алланың алдында болады иншалла. Бұл дүниеде қаны әділдік қылсақ, әділдік қыла алсақ қаны, әрбір адам әділдік қылу керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Әр қайсыларың басшысыңдар, қол астыңдағылардан сұраласыңдар" дейді. Қол астыңдағылар.
Еркек адам өзінің отбасының басшысы. Өзінің отбасын әділдік қылып атсын ба, осыған қара. Балдарыңа, балдарының арасында біреуін қатты жүр, біреуін сәл еркелетіп, біреуін еркелетпей жүрген жоқсың ба? Ырзықты табу барысында мысалы адал жолмен тауып атсын ба? Осындай нәрселерге қарау керек құрметті айналдар. Біз бұл өмірде осындай машақат өмірде өмір сүріп отырмыз. Бейте қуанып тұрсаң, бір қана саған қоңырау келеді, алсаң, күліп тұрған жеріңде түрің бұзылып кетеді. Қарасаң, үйіңде бір әйелің ауырып қалды, балаң құлап қалды, балансаға түсіп қалды, емесе ана әпшең ондай болып қалды, інің бұндай болып қалды. Күнде осындай қиыншылықтардан өтіп жатырық. Бұл дүние машақат дүниесі. Енді иншалла Алла Тағала біздерге уәде қылып тұр. Егер де бұл өмірде Алла Тағаланың тәртібіне бойсынып, Аллаға иман келтіріп, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның салған жолымен жүріп өтсек, міне одан кейін мәңгі рахатқа кіреміз иншалла. Адам баласының өмірінің бірінші кіндігін кесумен басталатын қиыншылық, аш қалып жылайтын ілім алу қиыншылығы, өмірлік ырзығыңды табу қиыншылығы, отбасын құру, үй салу, машина алу, соның арқасында денсаулығынан айырыласың, қартаясың, ең соңында өлесің. Нақты көзіміз жетіп тұр. Осы сатылардан өтіп барып, егер де Аллаһ субхана ва тааланың разылығын тауып, яғни мұсылман болып өмірден өтсек, болды. Ол қиыншылықтың бәрі өлумен аяқталады. Бұл дүние өткінші дүние. Бұл дүниенің барлық нәрсесі өткінші. Бұл өмірде қызығатын нәрсе жоқ негізінде. Ғалымдар айтады, бұл дүниенің жалғандығы дейді, өліммен аяқталады дейді бұл дүние. Өлім. Өлім барлық нәрсені тоқтатады дейді. Байдың байлығынан айырады, кедейдің кедейлігінен айырады, аурудың ауруынан айырады, денсаулық денсаулығынан айырады. Күштінің күшінен айырылады, әлсіздің әлсіздігінен айырылады. Болды, осымен бітеді өлімінен кейін. Бәрі бірдей болады. Енді осындай бітетін нәрсеге қызыққан адам дейді. Бітетін нәрсеге қызыққан адам. Ол ең әлсіз адам. Алла Тағала бұл дүниені сүйген пендесіне де, сүймеген пендесіне де бере береді. Алла Тағала Ферғауынға берді бұл дүниені. Алла Тағала Ферғауын жақсы көрген жоқ. Алла Тағала бұны Харунға берді. Харунды Алла Тағала жақсы көрген жоқ. Алла Тағала бұл дүниені Сүлеймен алейхиссаламға берді. Бірақ Сүлеймен алейхиссаламды Алла Тағала жақсы көрді. Алла Тағала бұл дүниені Абдурахман ибн Ауфқа берді. Абдурахман ибн Ауфты Алла Тағала жақсы көрді. Яғни бұл дүние сүйген пендеге де, сүймеген пендесіне де берілетін, арзымайтын нәрсе. Пайғамбар саллаллаһу алейхи айтады, Алла Тағала ең сүйген пендесіне иман береді дейді. Сенім, жүректегі нақты Раббысына деген сенім. Алла бізді көріп тұр. Алла біздің тағдырымызда жазған нәрсеге разы болуымыз, Раббымызды разы қылуымыз. Біздің мақсатымыз Алла Тағаланы разы қылу. Сол Алла Тағаланы разы қылу мақсатында өмірімізді пайдалансақ, Алла бізді мәңгі жәннатта разы қылады. Өлісіміз, өлуімізбен Алла Тағала біздің жанымызды жеңіл суыруға уәде қылады. Қабірдегі жағдайымыз жәннат бақшаларынан бір бақша болады. Қияметтегі есебіміз жеңіл болады. Сыраттай найзағайдай өтіп, амал дәптерің оң жағынан берілсе, жәннатқа кірсең, болды. Мәңгі рахат, мәңгі бақыт сол. Міне соған бізді Алла Тағала тәрбиелейді құрметті айтады. Осыған біздер разы болуымыз керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қандай өмір сүрді қараңыздар құрметті айтыңдар. Бір күні пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам үйінде жатқан уақытында Омар ибн Хаттаб радиаллаһу анху пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам үйіне кірген екен. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламның үйі Тур мешітінің жанында отырған Айша анамыз радиаллаһу анханың үйіне. Аллаһу алам. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламның астында бір төсеніш болды. Басына құрманың жапырақтан болған жапырақтарынан жиіп қойған сол жастаныш болды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам соның үстінде жатып, жүзіне жапырақтың ізі түсіп қалған екен. Омар ибн Хаттаб радиаллаһу анху сол көріністі көрген кезде жылап жіберді. Жылағанынан пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам орнынан тұрып кетті. Көздерінің жасы ақты дейді бір хабарларда.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada otursa Ömer ibn Hattab jılap tur eken. Ömer ibn Hattab'a qarap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Ey Hattab'ın oğlu Ömer, nege jılap tursun?" deyip et. Ömer ibn Hattab özün qoyun jetkize alatın batıl adam et Peygamberga. "Ya Resulullah," dedi, "sizdin mınau jatqan körünüsiniz men jılat." Bulay aytqanda Parsının Kisro deyip, Parsının patşalarının Kisro deyip aytadı. Parsının patşaları Kisrolar, Kisro yani ülken-ülken saraylarda, ülken-ülken sörelerde jatır deyip, yani divanlarda jatır. Buna Rum İmperiyası'nın kerakıldarının, patşalarının karasanız ülken-ülken saraylarda, ülken-ülken jandegi dey, ne de jatır? Sörelerde, divanlarda jatır deyip. "Ya Resulullah," deyip, "adam zatın asılısız o siz, Allah'ın en süyüktü pendesi siz, sizin körünüsünüz men jılat tur. Bizge ruhsat beriñizşi, biz sizlerge, sizge bir ülken saray turguzup, ülken bir jaqsı, jağday jasap soñ üstinde demalsañız bolmay ma?" deyip. Mine Paygamberga osınday oqiqa orın alğan tarihta. Sonda Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ömer ibn Hattab'a renjip, bulay söylegen eken: "Ey Hattab'tın ulu Ömer, sen ahiret pen bul dünyanın arasında äli tañdau jasamağansın ba?" deyip. "Äli tañdau jasamağansın ba? Bul dünyanın jaqsılığı olarga, ahirettin jaqsılığı bizge, soğan sen razı emessin ba?" deyip. Mine hürmetli ayındar, biz bu ömürde kayağa getip bara jatkan tüsünüp atkan jok adamlar. Kayağa bara jatkan tüsünüp atkan jok. Bizler ahiretke getip baratkan jolaushılarımız, ölüm saparına getip baratkan jolaushılarımız. Her kaysımız osı Kur'an men, Paygamberdin sünneti men bakıtı bol alamız. Eğer de osı iki joldan bakıt tappasa adam ömür bakıtsız boladı. Eş yerden bakıt tapamaydı. Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Men bul dünyada bir jolaushı sıyaktımın," dedi. Yani bir jolaushı. Mekke men Madinanın arası bulay aytqanda Arap tübegi öte Saudiyski Arabiya degen öte ekvator sızığının üstüne ornalaşqan ıstık mekender. O jerde jolaushılar mindetti türde kölenkeli jerdi jolda ketip atqanda künning ıstıktığından kölenkeli jerge barıp kişkentay demalıp alğan jaqsı köredi. Olar sonu jaqsı köredi. Jolğa çıqqan kezde taldın tübine tek qana künning ıstığından qorğanu üçin salqın demalıp alu üçin kiredi. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, olarga jergilikte tüsünükte körünüspen aytdı: "Men jolga ketip baratkan bir jolaushı sıyaktımın." Bul ömirde solay aytıp atır. "Men bir taldın tübüne özümnin kajetim üçin, sol jerden bir küş jıynap alu üçin kişkentay gana ayaldaytın adam sıyaktımın," deyip. Biz bul ömirde osılay ayaldaymız degen söz bul. Bul dünyede bizler kişkentay gana ayaldaytın waqtı bolmaytın närsege ısırap kılmau kerek adam ömirin. Bul ayaldamada bizler özümüzge kajetin nerseni alıp şıkıp etmemiz gerek. Allah sabır kıl dedi mi? Allah sabır kıl gerek. Bunu bizde janımızdan aytıp, bir şariqatta jok nerseni aytıp atkan yerimiz jok. İnşallah. Kuda kalasa, "İnna Allah'a ma'asobirin," dedi mi Allah Teala? Şındığında Allah Teala sabır kılışlarımen birge dedi mi? Sol nerseni jetkilikte adamga. Sol nerseni jetkilikte. Muğun barma, zarın barma, bärin Allah'a aytu kerek. Ulamalar aytat, eger dost izdesen, Allah sağan dost boluğa layıktı. Sırıñdı aytasın ba, jırıñdı aytasın ba, Allah tıñdaydı. Bırak onu eşkimge jarıya kılmaydı. Jäne de Allah Tağala sol senin muğınıñdı da kaygı kasiretiñdiñ ornın toltıratın en ulu zat. Senin tilegen närseñdi beruge kudreti jetetin zat. Mine soğan şağımdanuımız kerek biz. Adamlarga kayta-kayta şağımdana bergenşe bolmaydı. Allah Tağala jaksı görmeydi. Adamnın adamga şağımdanıp atkan Allah Tağala jaksı görmeydi. Bir hadisi kutsuda: "Ey pendem, senin jamandığın mağan jetken kezde men periştelerge şağımdanbaytınday, men sağan bir sınaq jibersem nege sen adamlarga şağımdanasın?" dedi. Biz Allah'a aytuımız kerek, zarımızda, muñımızda kıynalğan kezde de Allah'dan sorauımız kerek. Barlık nersen. Osu nersen, osu tüsünük her bir Müslümanın jüreğinde bolsa, ol adamdan bakıt adam yok, inşallah.